Сәлем достар, бүгін менің өзіме қойған 365 күн атты челленджімнің 24-ші күні. Күн бейсенбі, 16 шілде. Аспан ашық, күн жарқырап тұр, ысып келе жатыр. Бүгінгі таңда мен біраз кішігірім эксперимент жасадым. Давлениені бірнеше рет өлшеп көрдім. Сонда әртүрлі мәндерді алдым. Бірінші рет өлшегенде мен жүріп келіп, бірден отыра салысымен өлшегенде 134-те 98 болды. Одан кейін арқамды диванға тіреп, полулежа дейді ғой. Сол өлшеген кезде ол кезде жоғары болып кетті, 138-де 98 болып. Одан кейін тік отырып, кішкене бірақ тыныс тарылғандай демалған кезде жылдам демалған кезде онда тағы да басқа мән болды, жоғары, 130-дан жоғары. 5 рет өлшедім. Ең соңғы өлшегенде тік отырып, терең, ақырын ішпен дем алып, ақырын демді шығарған кезде 120-да 89 деген мән шықты. Сонда давление және аяқты тізені бүкпей, ешқай жерді қыспай, екі аяқты тізесін емін-еркін қойып, түзу қойып, қолды да арқанды тік ұстап отырып, өлшеген кезде 120-да 89 деген болды. Сонда давление өлшегенде де оған мән беру керек екен. Жүгіріп кеп өлшемей, біраз демалып, тыныс алып, өзін тынышталдырып барып бірақ өлшеу керек екен. Осындай тәжірибе. Өздеріңіз өлшеп көріңіздер, маған комментарийге жазыңыздар.